басынан бері миграция саласындағы заңды бұзған үшін мыңнан астам шетелдік азамат әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Сот қаулысымен Қазақстан Республикасынан 200-ге жуық адам сыртқа шығарылды. Жедел профилактикалық шаралар жүргізу барысында транспорттық полиция қызметкерлері темір жол вокзалдары мен әуежайлардағы жолаушылар легін қадағалайды. Халықаралық, республикалық бағыттарда қатынайтын жолаушы поездар аялдағанда ғана емес, жолдағы тәртіпті де жіті тексереді. Көлік полициясы қызметкерлерінің ең басты көмекшілері – иттер. Бүгінде Ішкі істер департаментінің кинологиялық қызмет орталығында 34 ит бар. Тағы 20 қызметтік ит аймақтық бөлімдерде. 2017 жылы 4 аяқты тәртіп сақшылары полиция қызметкерлеріне 870 қылмысты ашуға көмектесті. Қазақстанның әрбір азаматының жеке қауіпсіздігі, құқық бұзушылықтың алдын алу, есірткі саудасымен және лаңкестікпен күрес транспорттық полиция қызметкерлерінің негізгі міндеттері. Қауіпсіздік бойынша кешенді шаралар, соның ішінде антитеррорлық әрекеттер тұрақты түрде жүргізіледі. Обычные дни на несение службы. Жай күндері 10-12, ал жұмыс күшейтілген күндері 20 қызметкер кезекшілікке шығады. Бұған қоса кинологиялық қызмет бар. Кинологтар өз саласы бойынша жұмыс істейді. Қызметтік иттерін алып шығады. Сондай-ақ транспорт департаментінен тергеу жедел тобы бөлінеді. Дополнительная следственная оперативная группа. В результате отработок. Кинологтардың жолаушылар пойызын тексеру нәтижесінде көптеген заңбұзушылықтар анықталды. Есірткі заттардың ірі партиясы тәркіленген кездер де бар. Мысалға, заңсыз айналымнан 16 келі апиын сынды есірткі заттың тәркіленгенін айта кетуге болады. Это мы не допустили провоза в столицу. Транспорттық полиция қызметкерлерінің жұмысы лаңкестік қауіпсіздікпен де байланысты. Мұнда арнайы үйретілген иттерсіз жұмыс істеу мүмкін емес. Полиция қызметкерлері қараусыз қалған сөмке, қорап және шабадандарға ерекше назар аударуға кеңес береді. Это моя служебная росная собака. Бұл менің қызметтік іздестіру жұмыстарына үйретілген доги деген итім. Ол жарылғыш заттар мен қару-жарақ оқ-дәрілерді іздейді. Құдайға шүкір, ондай жағдайлар аз дегенмен анықталып жатады. Біздің негізгі міндетіміз жасырылған затты табу. Содан кейін сапердің жұмысы басталады. Вокзал мен әуежайдан күдікті зат табылғаннан кейін қоршауға алынады. Сосын саперді күтеміз. Сондай жағдайлардың бірі вокзалда болды. Ит тауып алды. Содан кейін вокзалды қоршап тастадық. Ждем сапера. Дөңгелектегі кездесу акциясы да жүргізіліп тұрады. Бұл дін істері жөніндегі басқарма өкілдерінің сондай-ақ имамдардың қатысуымен, жолаушылармен, темір жол және әуе кемелері қызметкерлерімен және басшылармен түсіндірме жұмыстарын жүргізу. Кездесу барысында экстремизм мен лаңкестік әрекетке қарсы және оның алдын алу дәстүрлі исламның шарттарын түсіндіру мәселелері қарастырылады. Работу полицейских облегчает современная система. Полиция қызметкерлерінің жұмысын бүкіл вокзалға орнатылған бейне бақылау жүйесі жеңілдетеді. Вокзал кешенінде 523 бақылау камерасы орнатылған. Олардың 471-і вокзалдың ішінде, ал 22-сі сыртта. Вокзалдың айналасында тұр. Көше жақ бар, 23-і күмбезді камера. Сондай-ақ мұнда жедел басқару орталығы бар. Осы орталықтан бастап кезекші бөлімге дейін камера қойылған. Транспорт полициясының жұмысындағы маңызды мәселелердің бірі есірткі қылмысының алдын алу. Здесь мы хотим показать взаимодействие наше. Негізі барлық қызмет өзара байланысты екенін көрсеткіміз келеді. Полиция мен қоғам бірге отырып, нашақорлықты жеңуге және есірткі қылмысына қарсы күресуге тырысуы керек. Бұл шараның негізгі мақсаты салауатты өмір салтын насихаттау, есірткі қылмысына қарсы күрес жүргізіліп жатқанын көрсету. Против наркопреступности. Такие акции надо проводить. Осындай акциялар өткізіп тұру керек. Халық қоғамда жиі кездесетін жағдайлардан хабардар болуы тиіс. Бұл заңның бұзылмауы үшін қажет. Әсіресе есірткіге тәуелділікпен күресуде маңызы зор. Вокзалды дер кезінде бақылау камерасымен жарақтандыру да көптеген қылмыстардың алдын алып анықтауға мүмкіндік береді. Бұл әсіресе адамдардың жеке заттарын ұрлау және қоғамдық орындарда бұзақылық жасаумен байланысты. Статистика
Әкімшілік полициясы қызметкерлерінің статистикасына жүгінсек, қоғамдық орындарда мас күйінде жүретін адамдар саны кеміді. Рұқсат етілмеген жерде шылым шегу азайды. Ұшу кезінде технологиялық процесті бұзатын жолаушылар азайды. Себебі мұндай фактілердің салдарынан туындайтын қиыншылықтар туралы бақ арқылы түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Нөлдік төзімділік акциясы және бар. Әуежай қызметкерлері арасынан да қылмыстық топтар ұсталды. Яғни өзгенің мүлкін, соның ішінде жолаушылардың жүгін ұрлаумен айналысқан жүк түсірушілердің қылмысы ашылды. Биыл жыл басынан бері 3 топ құрықталған. В этом году с начала года уже 3 группы были сняты. Қалай болғанда да полиция қызметкерлері күн сайын құқық бұзушылық статистикасын жүргізіп отырады. Лидируют такие административные правонарушения. Бүгінде теміржол торабының рұқсат етілмеген жерінен өту, қоғамдық ортада шылым шегу және мас күйінде жүру сынды әкімшілік құқық бұзушылық көш бастап тұр. Сонымен қатар криминалды сипаттағы қылмыстар да жетерлік. Көп жағдайда ұялы телефон мен азаматтардың жеке заттары ұрланады. Биыл 6 қылмыстық іс қозғалып сотқа жіберілді. Сондай-ақ азаматтардың алаңғасарлығы және ұмытшақтығының салдарынан жеке заттарды тастап кету жағдайлары да аз емес. Бұл кезде де жедел әрекет етіп, мүлікті бақылау камералары арқылы тауып беріп, иесіне қайтаруға тырысамыз. Биыл қызметтік иттерді пайдаланудың арқасында есірткі заттарын заңсыз сақтау және тасымалдауға қатысты 8 дерек анықталды. Пойыздар еліміздегі адам көп жүретін қозғалыс құралы болып саналады. Жүздеген мың адам жыл сайын қалааралық пойызбен жол жүреді. Әдетте адамдар алыс жолға шыққанда арқаны кеңге салып, айналада болып жатқан дүниеге қырағылық таныта бермейді. Солайша алаяқтардың құрбанына айналады. Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігі департаментінің қарауында 25 жерлілік бөлімше бар. Олар бүкіл ел бойынша орналасқан. Негізгі міндеті әуе және теміржол көліктеріндегі жолаушылардың қозғалыс қауіпсіздігін, мүлкінің сақталуын, сондай-ақ қозғалмалы құрамдағы жүктердің қауіпсіз тасымалдануын қамтамасыз ету. Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігінің транспорттағы ішкі істер департаменті ұзындығы 16 000 шақырымнан асатын теміржол торабына қызмет көрсетеді. Ол 303 теміржол вокзалы, 18 әуежайды біріктіреді. Олардың 16-сының халықаралық маңызы бар. 2018 жылдың басынан бері 28 362 әкімшілік құқық бұзушылық тіркелді. Соның ішінде 3201 ішімдікке қатысты заңның бұзылуы, 1922 қоғамдық орындарда темекі тарту, 826 ұсақ бұзақылық, 1851 рұқсат етілмеген жерлерде сауда жасау фактісі тіркелген. Пойызбен жолға шыққанда орынды дұрыс таңдай білген жөн. Мысалы, плацкарт вагоны саяхаттаушылар үшін сенімді көлік құралы бола алмасы анық. Себебі мұндай вагондарда мас күйдегі айналадағы адамдарға ыңғайсыздық туғызатын жолаушылар жиі ұшырасады. Жолы бір адамдардың арасында қалтаға түсетін ұрылар да болуы мүмкін. Пойызға билет алғанда вагон мейрамханадан алыстау орналасқан вагоннан орын беруді өтінген жөн. Себебі кейбіреулер спирттік ішімдікке масайып, айналадағы адамдардың мазасын қашырады. Жол серіктің купесі мен тамбурдың жанындағы орындар да қауіпсіз деуге келмес, сондықтан орынды вагонның орта тұсынан алған дұрыс. Пойызда ыңғайсыз жағдайларға тап болу қаупін азайту үшін басқа жолаушылармен танысу және араласуды мүлдем шектеген жөн. Қашанда көмекке келетін, алып шыққан тамағынан дәм татқызатын сыпайы жолаушыларға да аса сенудің қажеті жоқ. Әдетте алаяқтар дәл осындай адамдардың кейпінде жүреді. Кездейсоқ танысқан адаммен спирттік ішімдік ішуге болмайды. Егер шөлмек жолаушының көзінше ашылмаса, тіпті бас тартқан жөн. Купеге кірген соң үлкен ауыр сөмкелерді төменгі жаққа қойған дұрыс. Құнды заттар салынған сөмкені қол жетпейтін жерге орналастырған ләзім. Қауіпсіздікті сақтау мақсатында ұялы телефонды, құжаттарды, ақшаны, әшекей бұйымдарды өзіңізбен бірге алып жүруді әдетке айналдырыңыз. Сондай-ақ түнде үстелдің үстінде заттарыңызды қалдырмаған жөн. Аман, сау болыңыздар!